的希望你的企业帮帮公司支持Деректі фильм дүниежүзі қазақтары қауымдастығы төрағасының бірінші орынбасары Зауытбек Тұрысбековтің идеясымен түсірілген. Мұнда түбі бір туысқан қазақ-өзбек халықтарының қарым-қатынасы, тамыры тереңде жатқан байланыстардың тәуелсіздік жылдарындағы жаңа деңгейі баяндалады. Өзбек қазақ бауырлас ел. Бабаларымыз айтқан өзбек өз ағам деп. Мінекей осы 2 жылды Екі мемлекеттің елбасы Өзбекстаннан Қазақстан жылды деді. Қазір тығыз аралас көбейіп жатыр. Үлкен мереке алдында ой туылды сол фильмді жаңғыртсақ. Сөйтіп жаңа фильм жасадық. Ол фильмнің аты «Бауырлас ел». Осы фильмді арғарай ауыл елге бәріне көрсетіп, елді халықты ынтымаққа шақыруымыз керек. Бауырлас елдің бірлігін паш еткен дүниені көрермендер жылы қабылдады. Солардың бірегейі Өзбекстан Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Саиди Крам Ниязходжаев. Қадірлі қонақ фильмге оң бағасын берді. Базарымыз бар, базарымыз бар, қамасы бар. Мана агар ахамият берген болсаңдар, тарихын көрсеткенде Қазақстан елінің бүйік алламалары Өзбекстанда Өзбекстан вәкілләрі бұттып, жай тапшыған шөттіп. Мұллат ұзам, өзбек мұллаты бұттып, беймалыл яшап, үріпті бүнге алақыды Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішев ұлығы миннатдар чекіп ұзамы білдірамызды. Бұл үшін атып, Өзбекстанды Қазақ мұллаты беймалыл яшап, іші өтіп кем ақты. Құрлас қылып еткенде фильмі намия, едіме дейді өзбек тілінде тәді, қандаш есімі, қандаш есімі жісімеге маз болып көрсетілген сізге қатты рахмат. Айта өтейік Өзбекстанда 800 мыңнан астам қандасымыз тұрады. Ал Қазақстандағы өзбек этносы өкілдерінің саны 550 мыңға жуықтайды. Бауырлас екі ел арасындағы жүзеге асып жатқан игі бастамалар жастарды рухтандырып, отандарына деген сүйіспеншіліктерін, жауапкершіліктерін арттырады деген сенім мол. Мұны фильмнің алғашқы көрермені атанғандар бірден атап өтті. Бауырлас ел фильмінің тұсау кесерінде отырып, мен өте керемет әсер алдым. Неге десеңіз, 10 жыл алдын осы «Мәңгі достық» деген фильмді көргенде бір басқаша бір дүние болды. Бүгінгі фильм соның бір өзіне жараса бір жалғасы деп түсінемін. Және де осы екі халық, бауырлас халық. Қазақ пен өзбектің тату өмір сүріп жатқанын залдан отырып мен адамдарымда байқадым. Осы фильмде алғыс айтып, бағанадай шапалақ ұрса, адамдар да шапалақ ұрып жатыр да. Осы өткен 10 жылдың бір өзіне жараса бір қорытындысы деп айта аламын, және де келесі кезеңнің бір басталуы деп түсіндім өзім. Президент телерадио кешені дайындаған «Бауырлас ел» деректі фильмі Қазақстанның аймақтарында және көрші Өзбекстан елінде көрсетілмек. Шара барысында екі ел арасындағы ынтымақты нығайтуға атсалысқан тұлғалар достық медалімен марапатталды. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Саид Ахмедов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.